Хаза яумул фасли. Мына ең маңызды нәрсе, өткенде де айттық, билік айтылатын күн деген нәрсе бар ғой. Билік айтылатын күн да. Өзіңіз ойлаңызшы, әрбір адамның нақты бағасы берілетін күн да. Біз бүгін айтамыз ғой, бүгін біреу сізді көп мақтап атса, ол әлі белгісіз не болып жатқаны, қай жаққа баратқанымыз белгісіз да. Бірақ яумул фасл деген, билік айтылатын деген күн, ол күні нақты баға беріледі әркімге. Сол баға ғана шешеді да. Оны Алла Тағала береді, оны Алла Тағала ғана шешеді да. Міне. Сондықтан осы дүниеде біз не үшін айтамыз? Алла Тағаладан шама келгенше қорқу керек, абайлау керек. Неге? Өйткені ол ғой бағаңды беретін ертең. Түсіндіңіз ба? Бұл сондай бір күн, құрметті жамағат. Мысалы, егер осы дүниеде әркімнің бір ісіне араласып тиісе берсең біреуге, ана тиісе берсең, бүйтіп кете берсең, шұқи берсең деген нәрселер болады ғой, мазалай берсең. Өзіңіз ойлаңыз, кім кепіл болады Алла Тағаланың сізге тиіспеуіне? Егер де сіз қаласаңыз, қиямет күні Алла Тағаланың сізге тиіспеуіне, онда сіз бұл дүниеде ешкімге тиіспеңіз. Солай. Ешкімге, мынауың немене, анауың нетіп басашы, мынауың сөйтіп басашы деген жаңағыдай көбінесе өзі ұрысқақтық өмір өзі сол ғой. Көрдіңіз бе? Егер де қиямет күні Алла Тағала маған тиіспесе екен десеңіз, ешкімге тиісе бермеңіз. Қашан біз тиісеміз, құрметті жамағат? Тиіскенде бір жаман адам болып тиіспейміз біз кейде. Біз правильный адам болып тиісеміз. Өте правильный болмаңыз. Өте правильный өзіңіз үшін болыңыз да. Бірақ біреу үшін болмаңыз. Мысалы, бүгін бір ораза ұстасаң, неге ұстамайсың деп айтпаң, қатты мазалай берме адамға. Өйткені өзіңдікін Алла үшін ұстамаған сияқты қылып жібересің. Алла үшін құнды істеп жатқан құлшылығыңды бағаласашы. Таңертеңнен кешке дейін мысалы істеп жатқандай нәрсе. Сол секілді әркімге сондай мазалап, ана жерің былай деп. Мысалы, бір Құран оқып отырады, бір адам мысалы тілі келмей жатады, қайта-қайта қиналып жатады. Қате оқыдың ғой, неме қате оқи бересің деп. Өте правильный болмаңыз ешқашан. Әркімге Алла Тағаланың белгілеген шамасы бар. Ақылының дәрежесі де белгіленген. Ойлаңыз, әркімнің ақылы сіздікіндей болмайды. Сол үшін Алла Тағала қияметте сотта дейді. Қиямет күні Аллах Тағала адамдардан ақылының дәрежесіне байланысты есеп жүргізеді дейді да. Көрдіңіз? Сондықтан әркімге белгіленген шама бар, әркімге белгіленген жігер бар. Біреудің жігері сіздікіндей болмауы мүмкін мысалы. Міне, сондықтан өте правильный бола бермеңіз адамдарға. Өйткені сіз өте правильный бола берсеңіз, Алла Тағала сізге өте правильный болып қалуы мүмкін да. Ол деген жақсы нәрсе емес. Бізге Алланың рахымы керек. Пайғамбарымыз сол үшін айтады, Раббым, маған әділ болшы деп ешқашан дұға тілемеңдер деген. Әділ болшы деген сөз маған дәл, өте правильный деген мағынада бол деген сөз да. Егер өте правильный, әділ болшы десең, құты жібереді дейді. Сондықтан рахым етші деген нәрсе керек. Керек па Раббымыздың рахымы қияметте? Керек па оның кешіруі? Керек па оның жасыруы? Тура осы мәмілені адамдарға жаса. Сол амалені жасап жүруің сенің шын мәнінде қияметіңнің жағдайын шешіп отқаныңның көрінісі. Әйтпесе құр теория болады да. Көрдіңіз ғой. Міне, билік айтылатын күн. Мынандай дәрежеде Алла Тағала жасайды екен. Мә ядхулул жанната ахадун илля урия лаху мақаадуху фин нари лау асаа лияздада шукран дейді. Қараңыздаршы. Ешбір адам жәннатқа кіріп кетпейді дейді. Қараңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады. Тозақтағы орнын Алла Тағала көрсетпейінше дейді. Лау асаа. Егер де мен саған рахым етпей, жамандықтар істеп қойғаныңда, осы жаққа кетіп қалуы мүмкін еді депті. Не үшін көрсеткенде қандай сезім пайда болады дейді мүминде? Лияздада шукран. Аллаға деген шүкірлігі тасып кету үшін дейді. Сонда аузынан андай сөз шығады дейді. Лаула анналлаха хадани. Егер Алла мені жолға салмағанда бітетін екен ғой деп. Уама ахадун ядхулун нара илля урия лаху мақаадуху фил жанна лау ахсана ликай яздада хасратан дейді. Сондай-ақ тозаққа кіретін адам кірмейді, жәннаттағы орны көрсетілмейінше деген. Қараңыздар. Лау ахсана. Егер де жақсырақ істегенде, пайғамбарды тыңдап, ақылын дұрыс қозғап дегендей мәселелер. Не үшін оны көрсетеді дейді? Лияздада хасратан. Қайғы, қасірет, өкінішті арттыру үшін дейді. Кінәлі өзіңсің деген мағынада. Міне, бұл нәрселер адамды ойландыратын, жаңағы осындай өзінің бір жағдайын Аллаға қарай дұрыстауға итермелейтін хадистер. Бұның барлығы сол билік шешіледі, көрдіңіз ғой. Алла Тағаланың рахымы керек бізге, құрметті жамағат. Рахымы, рахымы, рахымы өте керек та. Өте керек. Бір сәтің аман болмай қаламыз біз, Алланың бізге деген рахымы болмаса да. Бір сәт. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзі мынандай дұға жасайды. Аллахумма аслих ли шәни кулла. Аллахым, менің бүкіл істерімді жөнге келтіріп берші. Уа ла такилни иля нафси тарфата айнин. Қараңыздар, мені мына жаныма дейді, нәпсіме қас қағым сәтке де тапсырмашы деген, қараңыздар. Қас қағым сәтке тапсырмашы. Ең таза, мысалы айтайық, сондай құл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай нәрсені айтып жатса, бізге қанша рет сақтану керек күніне? Соқтан неғұрлым тиіспейсің, соғұрлым сақтануға мүмкіндік жасайсың өзіңе. Міне бүгін билік айтылатын күн деп айтады екен Алла Тағала. Сендерді де, әуелгілерді де барлығын жинап әкелдік деп айтады екен. Сосын жаңағы кәпірлердің барлығынан мындай сөз айтылады екен. Егер де амал шараларың болса, қараңыздар, дүниеде небір қулықтар істеуші едіңдер ғой деп отыр ғой. Неше түрлі тәсілдер жасайтынсыңдар, мұсылмандарды қинағансыңдар деген, сахабаларды қинады, пайғамбарымыздың үстіне жуынды төктіңдер, жолын байладыңдар, неше түрлі істедіңдер. Дәл сондай нәрселерің бар болса, қазір істейтін. Істеңдер маған дейді екен Алла Тағала. Қараңыздар. Ештеңе істей алмайды ғой, бітті ғой. Бітті. Түзетуге келмейтін жағдай. Алла Тағала айтады, егер сондай амал қулықтарың, сұмдықтарың, амал шараларың, тәсілдерің, неше түрлі нәрселерің болса, кәнекей, қараңыздар, фәкидуни деп жатыр, кәнекей істеңдер маған деп айтады екен Алла Тағала. Уайлун, осындай сөздерге дейін ұқпаса, онда ойбайлайтын азап болады ертең өтірікке шығарғандардың барлығына дейді. Міне сөйтіп Аллах Тағала осындай ескерту аяттарын айтып болғаннан кейін мұсылмандардың жүректеріне, мүмин құлдарының жүректеріне мына аяттарды сыйлайды. Қараңыздар, иннал муттақина фи зилалин ва ғуюн. Қараңыздар, жаңа ан жақта көлеңке туралы айтылды ғой. Қиямет, махшар деген нәрседе керек болады көлеңке. Махшардан бастап көлеңке деген нәрсе адам зар елететін нәрсе болады да. Қиын жағдайда ол. Сонда ата айтады, сөзсіз тақуалық қылғандар деп жатыр, қараңыздар. Абайлағандар Раббысынан. Ей құлым дегендер, Раббым дегендер. Қараңыздар. Міне соларға, солар фи зилалин. Олар көлеңкелердің астында болады дейді. Қараңыздар. Сыйлайды Алла. Көлеңкелердің астында болады. Сосын бұлақтардың басында болады дейді. Қараңыз, көлеңке, бұлақ. Міне Алланың рахымы қандай. Міне билік жаңағы сот немен аяқталып отыр. Мүминдердің жағдайы. Сондай-ақ көңілдері қандай бір жемістерді қаласа, сол жемістермен қызықтайды, сол жемістерді қызықтаумен болады дейді. Ана жеміс деген жемістер бірінен бірі өткен жемістер. Әрдайым оларға бір жеміс әкелінсе алдына, қараңыздар, соны жейді. Сосын тағы бір жеміс әкелінген кезде, мынау жаңағыға ұқсайды ғой дейді екен. Түрі. Сен жеп көрсеші деп айтады екен оған. Жеген кезде дәм мүлде ұқсамайды. Қараңыз. Түрі ұқсағанмен іші мүлде бөлек. Қараңыз, жәннат деген. И шексіз ол. Сондай нәрсе кім істей алады? Шексіз. Мысалы біздің бір 2-3 жемісті әкелуіміз мүмкін, біріміз нан жеп көрші, нан жеп бітті, одан кейін жоқ. А ол келе береді. Уту бихи муташабиха. Ұқсайтынына келе береді, келе береді. Дәмі бөлек, бөлек, бөлек ажырай береді. Дағуахум фиха. Сонда дұғалары ғой, Алла айтады. Ондағы айтатын дұғалары субханакаллахумма. Қараңыздар. Кейін басқа нәрсені жаңағындай қараңыздар. Жаңағы нығметтер қандай сөзді айтқызып жатыр да? Басқа сөзді айтқызбайды. Субханакаллахумма. А бір-бірін көре қалса, ва тахиятун фиха салам. Ассаламу алейкум. Қараңыздар. Сосын әңгімелер аяқтап болған кезде уахиру дағуахум анилхамдулиллахи роббил аламин. Жәннат. Барлық мақтау Аллаға тән. Жәннаттың іші сондай бір нәзік өмір да. Адамның көңілі үшін жаратылған нәрсе ғой, қараңыздар да. А бұл дүниеде көңіліңді кішкене тыя тұр дейді, мен үшін сабыр ет. Мен қаламадым саған мынандай-мынандай нәрселерді бұл дүниеде. Мынандай-мынандай нәрселерді қаладым. Осы мектептен өтіп берші деп жатыр ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Юта би анъуми ахли дуния мин ахли нари яумал қияма». Қиямет күні дейді, тозақтықтардың біреуін алып келеді дейді. Ол қандай біреу деген кезде, осы дүниеде дейді, одан ешкім артық нығмет көрмеген дейді. Нығметтердің ең кереметін көрген бір тозақтықты алып келеді дейді да. Фаюқолу, айтылады дейді. Игмисуху финнари ғумсатан фаюғмасу фиха. Тозаққа бір сұғып алып шығыңдаршы дейді екен Алла Тағала. Періштелер жаңағы неге бір сұғып алып шығады екен. Фаюқолу, сосын айтылады дейді оған. Қараңыздар, хал раайта хайран қат, хал марра бика нағимун қат. Сен өміріңде бір жақсылық көрдің ба деп айтады екен, қараңыздар. Сенің өміріңде басыңнан бір жақсылық, бір нығмет өтті ма деп айтады екен да. Сондағы жаңағы кісінің айтатын сөзі фаяқулу ла валлахи, жоқ, валлахи деп айтады екен. Я Робби, ма раайту хайран қат, ешқашан жақсылық көрмеген деп. Қараңыз, дүниені өшіріп тастады да. Чип өшті. Сезім. Енді тек қана жаңағы нәрсе да. Уа сосын алып келінеді дейді. Би ашаддил муъминина дурран ва балаан кана фи дуния. Осы дүниеде дейді басынан ең қатты қиыншылықтар өткен, ең көп зиян көрген бір мүминді алып келеді дейді. Фаюқолу, періштелерге айтылады дейді. Игмисуху фил жаннати ғумсатан фаюғмасу фихи. Жәннатқа бір кіргізіп алып шығыңдаршы деп. Мына ғумса деген сөз, құрметті жамағат, тез нетілетін нәрсе да. Ол ақыретте ол қалай істеледі? Ол жаңағы мен көрсеткен нәрсемен де емес ол. Ол сұғып алып шығады періштелер болды. Олардың әрекеті қандай? Содан айтылады дейді оған. Хал раайта бусан қат. Сен осы өмірде зиян көрдің ба? Бір қиыншылық көрдің ба? Шидда, ауыртпашылық көрдің ба деген кезде ла деп айтады екен. Көрмедім. Валлахи айтам деп айтады екен да. Я Робби, ма раайту бусан қат ва ма раайту шиддатан қат дейді. Ешқандай ауыртпашылық та көрмеген. Бітті дүние. Дүние сол нәрсемен аяқталады. Сұғып алғанмен дүние жоқ болды. Тек қана жаңағы жәннат екен. Ана жақта сұғып алған кезде тозаққа болды. Дүние жоқ, тек қана тозақ болады екен да. Алла Тағала істейді осы нәрселерді да. Өзіңіз ойлаңыз қандай мәселелер. Міне сөйтіп тақуалар жәннатқа кіретін кезде, жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, әти бабал жәннати. Жәннаттың есігіне келем дейді мен. Фастафтиху. Ашылуын сұраймын дейді. Қағам дейді оны. Фаяқулул хазину. Сол кезде жәннаттың періштесі айтады дейді. Мән анта, сен кімсің деп. Фақулу Мухаммадун. Мен айтам дейді. Мен ғой Мұхаммед деп. Бика умирту. Тек саған ашуымды бұйырған еді Раббым депті, қараңыздар қандай. Уала афтаху ли ахадин қаблака. Мұхаммедтен бұрын ешкімге ашпа деп айтқан еді дейді Раббым. Міне пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бізге Алла Тағаланың сыйлаған үлкен тұлғасы да. Шаман келгенше өзіңнің әрбір мінезің, жүріс тұрысың, құрметті жамағат. Кім қандай жаңағы жүріс тұрысын, мінезін, сол кісіге қарай идеалың, идеалың қайталанбас. Ешкім ондай дәрежеде идеал бола алмайды. Ешкім ондай дәрежеде дүниеде болсын, ақыретте болсын аман алып қаламайды, құрметті жамағат. Ол ерекше тұлға да. Сол тұлғаға шаман келгенше өмірбаянын оқып, шаман келгенше ұқсауға тырыс. Сол кісі қаққан кезде артынан кіріп кететін дейді. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Міне жәннат туралы айтылып жатқаннан кейін жаңа жемістерді беріп жатқан кезде қараңыздаршы, Алла Тағала жемісті беріп жатқаннан кейін мынандай сөзді айтады екен. Кулу вашрабу. Жеңдер, жеңдер, ішіңдер. Яғни жей қойыңдар, іше қойыңдар, сіңімді болсын деп айтады екен. Қараңыздар. Сіңімді болсын. Бима кунтум таамалун. Істеген амалдарыңа сай деп. Мүмин шамасы келген шамал істеді да, түсіндіңіз ба? Шамасы келген амалдарын істеді. Соның өзін Алла Тағала себеп қылып тұр ғой, ана сөйлеген кезде да. Көрдіңіз ба? Адамның жасаған амалын шаман келгенше. Сондықтан бір салиқалы амал істенсеңіз де, ол мысалы айтайық, соны жоғалтып алмау керекпіз да біз. Сол қайталанып тұру керек, аз болса да да. Инна казалика нарзил мухсинин. Міне, әрбір істі жақсылап істейтіндерді біз осылай жарылқаймыз дейді. Сөйтіп жаңа тозақ туралы айтылды, жәннат туралы айтылды. Өйткені Аллах тағала қияметтің сотында жаңа өзі айтқандай, афаман кана муъминан каман кана фасиқа ла ястаун. Муъмин болған адам пасық болған адаммен бірдей бола ала ма? Ешқашан бірдей болмайды дейді. Уа аммаллазина аману уа амилус солихати, иман келтіріп амал істегендер, салиқалы амал істегендерді, фалахум жаннатул мауа, оларға дейді сондай мәңгі пана болатын жәннаттарды береміз дейді.